Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulub atqan gündəlikdəki xəbərləri huzurunuza sunuşdurmuşuq. Qanəmsə də qıtanlar ekranımız olsun. İstanbulda doktorlarını təbrikləş mürasimi ötküzüldü. 10 mart İstanbulun Selimpaşa rayonudaki Oku Uyğur Məktəbədə doktorlarını təbrikləş mürasimi ötküzüldü. Мұрасымға Шарқы Түркістан өлімалар бірлікі рәйесі доктор Атауылла Шахияр, доктор Абдыхалық Уйғыр, доктор Бұрхан Сети, Шарқы Түркістан Маарипа Хәмкарлық Чәмейті рәйесі, Шарқы Түркістан Тәшкілатлар бірлікі рәйесі Хидайетулла Оғызхан, ұстаз Сырадидин Әзизи Қатарлық ұстаз вә етекшілер, әмді көп санды ұйғырлар қатнашты. Мұрасымға Шарқы Түркістан өлімалар бірлікінің дәвет ішілері мәсулі Хәбибулла Көсәни риясатчылық қылды. Мұрасымда Оқу Уйғыр мәктебінің мудирі Абдығыни Құтуби ішіліш нұтқы сөзілді. Кейін Шарқы Түркістан өлімалар бірлікі рәйесі доктор Атауылла Шахияр, доктор Абдыхалық Уйғыр, Шарқы Түркістан Маарипа Хәмкарлық Чәмейті рәйесі, Қошымчы Шарқы Түркістан Тәшкілатлар бірлікі рәйесі Хидайетулла Оғызхан, Шарқы Түркістан өлімалар бірлікі муавин рәйесі ұстаз Сырадидин Әзизи, доктор Бұрхан Сети қатарлық ұстаздар сөз қылып, Шарқы Түркістанның мұстақылықыны қолғы келтіріш жолыда әр сағады етішкен доктор, өліма вә мұтақасыслар кәм болсы болмайдығалықыны, бұлыпмы Шарқы Түркістан дәвасы бүгінкідек мұраккеп вәзиетке келіп қалған әхвалда халықны тоғыры болған сияси елінішке етеклеп меңішті доктор вә мұтақасысларының көп бұлышы интайын мұхим ішкәлігіні тәкітләшті. Мұрасымды докторларға хәдия тәқтім қылынды, әмді Хидайетулла Оғызханның Шарқы Түркістанның дәвасыды бошашмай, ізгіл алғы ілгірләш рухіні тәбрікләш үшін мәқсус ішленген байрақ тәқтім қылынды. Мұрасым, ұстаз Нияз Дамолламның Шарқы Түркістандегі Қытай түрмелері вә лагерлерді әзиет чекіп атқан халқымыздың тезірек азат болуы, Қытай коммунистерінің халакеті үшін қылған дұасы білен ақырлашты. Yeni nesil hareketi faaliyetlerini canlandırmakta. 9 Mart Şarkı Türkistan Yeni Nesil Hareketi Üsküdar'da Yaşlar Merkezi bilen hemkarlaşıp Şarkı Türkistan'ın tarihi ve medeniyetini tanıştırış faaliyeti ötküzdü. Faaliyette Şarkı Türkistan'ın kiyim keçek, yemek içmek medeniyeti ve Xitay'ın Şarkı Türkistan'da yürgüzüvatkan insan kalibinden çıkan zulüm ve kırgıncılıklarını eks ettirdiğin süretler körgezme kılındı. Faaliyet diyene Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nin Doktor Ali Rozi Öz Uyghur bilen Шарқы Түркістан вақпыдын тәтқиқатшы Абдулла Оғыз әпенде Шарқы Түркістанның тарихи вә Қытайның Шарқы Түркістан халқыға қылыватқан ирқи қырғыншылық жинаяттарын тоныштырды. 9 март яна Шарқы Түркістан Яңы Нәсіл Хәрекеті рәйесі доктор Абдусалам Тәкілімәкан Күтахия Язма әсәрләр күтіпханасыда Шарқы Түркістанны тоныштырды. Паалетіні Инсани Ярдам Вақпы ИХХ-ның Күтахия шөбісі тәшкілдеген болып, паалеті доктор Абдусалам Шарқы Түркістанның мәдениеті, Шарқы Түркістанның тарихи вә Қытайның Шарқы Түркістанды еліп беріп атқан хазіргі бастыру сиясаттарын тоныштырды. 10 март яна Бұрса Инсан вақпада ханым қызларға Шарқы Түркістанның вәзиет әхвалы тоныштырылды. Паалиет Бұрса Инсан вақпе Епек елі халықара оқуғычылар жәмейтінің ярдым білін еліп берілген болып, паалиетте Шарқы Түркістан Еңі Нәсіл Хәрекетінің Бұрсадегі вәкелі ханым қызларға Қытайның Шарқы Түркістан халқыны лагер вә түрмелерге тұтқын қылып, İslami kimlikidin yenişki mecbur kılgallıkını, kıyın kıstaklar bilen öltürüp yok kılıvatkallıkını tanıştırdı. Lagırgı solanıgan ölümalar arka arkadın aşka ağırlanmakta. Qeyrindaşlarımız istansımızın temelligen uçurlar arkalık ötken əsrinin 80-ci yılları Xtay tecavüzçileri açkan İslam İnstitutu'da okuş bitirgendiyken, İslam İnstitutu'nun təklifi bilen okutkuçuluk kılıvatkan ölümalarının mı Atalmish əsəbilik, terrorluq bahanəsi bilən caza lagırlarına qamal qallıqını ilgiliduq. Bu rəsimdəki Tahir Damollam, Kuça Nahisidin, İslam İnstitutunu pütürgəndəyikən Şehit Muhammed Salih Qari Hacimnin tallışı bilən İslam İnstitutuda uqtqıçılıqı ilib qilinğan. O, məktəbnin ixtidarlıq universal pəllər uqtqıçısı bulub, 2018-ci yili başlarıda əsəbi terrorçi digən tökmət bilən lagırğı solanğan. Bu kişi Adil Xalıq. Оқуғычылар оны Адыл Хажим деп атайды. Ақсудын, Ислам институтыны пүттіріп, Әзхәр университетіде оқышқы талланған. Әзхәрнің хадис факультетіде магистрлықны пүттіргендейкен, докторлық мақалысын сұныш таярлықы мәзгілді Шарқы Түркістанға кіріп чықшқы зүрүриет тұғылып, қайтып кеткен. Бірақ Қытай тәжавузчылары чиградын қайты чықшқы ел қоймаған.
Кейінші о Ислам институтуға оқытқычылыққы тәкіліп қылынып, Усули хадистін дәрісі өткен. Қытай тәжавузчылары оны әсәби террорчы деген төкімет білән 2017 жылы лагерға солыған. Бұ кіші Абдықадыр Дамуллам, Қашқардын. Ислам институтыны пүттіргендейкен, институтта оқытқычылыққы тәкіліп қылынған. Универсал пәлләр оқытқычысы. Умы 2017 жылы әсәби террорчы деген төкімет білән лагерға солыған. Қазақстанда қолға алынған Серікжан Билаш оғлы бір аз бұрын кепілдікке қойып берілді. Қазақстан үкіметі жексенбі күні Қытай лагерлерінде соланған қазақтардың хақ-құқығын қорғап келген кішілік құқық фаалиетшісі Серікжан Билаш оғлыны аталмыш милли өчмәлікні тәрғіп қылған деген баһаны білән қолға алған. Серікжан Билаш оғлы Атыжұрт пидаилерінің құрғучысы болып, о бір жылдан бері Қытай лагерлерінде соланған қазақтардың дәвасын қылып, бұ мәселені белгілік дәрежеде халықаралаштырған еді. Франция агенттігінің хабарына қарағанда Қазақстан Дәулет бейхатерлік идарасының алахиды хадимлері жексенбі саат 1:00-де Серікжан Билашны Алматыда қолға алып, оны пайтахт астанаға алып кеткен. Бұ алахиды хадимлар яна Атыжұрт пидаилерінің ішханасына бастырып кіріп, ішхана ішіндегі барлық материалдар, хөжжетлер, компьютерлер ва Қытайның зиянкештікке ұшыраған қазақтардың берген жазма гуахларын алып кеткен. Серікжан Билашның ханымы Лейла Адилжанның білдіруші, бұ қадымлар кетіштің бұрын Атыжұрт пидаилерінің ішханысыны рәсми печатлеген. Астанығы еліп кетілген Серікжан Билаш жексенбі бір қысқы сын арқылық, өзінің Қытайлар яки Қытай жасусларының қолыды әместін, бәлкі қазақ сақшыларының қолыды ішкәлігіні білдірген. Кейін достары Серікжан тұрватқан Алматай Рахат Мехманханысының 818-ші номерлық ятқығы келгенде, Ятақ ішіде жерлерде қан ізі көрген ва ішікнің сырттан ұрып ішілғанлығы ішідегі зәнжірінің үзіліп кеткенлігінен мәлім болған. Серікжан Билаш оғлы Қазақстанда Атыжұрт пидаилері жәмиетін құрып, Қытай режимінің тәхдитлері, қазақ үкіметінің бесімі ва бәзі қазақтардың оны сотқа айыптышыға қарамай өзінің хаққани фаалиетін давамлаштырып атқан еді. Бұл уақыттан кейін Серікжан Билаш оғлының адвокаттары дәрхал пайтахт Астанаға жетіп келді. Бір аз бұрын келген хабарға көрі, Атыжұрт пидаилері рәйісі Серікжан Билаш оғлы кепілдікке қойып берілген болып, дава давам қылды екен. Қызметкерлермен бірге үйлесіп барып киімдеріңізді алыңыздар да, сол сұрақ жаңа жүйеге алтығып келеді. Мен бірақ мен қызметкерлермен барады ма кісі? Бірін жері болған ма? Сіз барасыз ба? Бірге жаңызды болғансыз. Жаңа жүйеге алтығып. Сіз өзіңіз сіз сіз Umumiy chaqiriq. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, yillardan buyon xalqimizga va Sharq Turkiston masalasiga yaqindan ko'ngil bo'lib kelayotgan davlat Turkiya Jumhuriyati davlati bo'ldi ham bo'lmoqda. Butun dunyodagi mazlumlarga quchoq ochgandek, 100 minglagan Uyg'urlarga ham quchoq ochmoqda. O'zi shuncha qiyinchiliklar, dushmanliklar orasida bo'lsa-mu, qarindoshlarini bag'riga bosmoqda. Shu munosabat bilan Turkiya Jumhuriyati raisi hurmatli Recep Tayyip Erdo'g'on 2019 yılı 3. ayının 12. günü Seyşembe Çüştünkin saat 1'de Uyghurlar en köp oltıraklaşkan Sefaköy rayonuna kadem taşırıp kılmakçı. İstanbul'da faaliyet edip berivatkan Şarkı Türkistan Teşkilatlar Birliği İstanbul'daki bütün halkımızını bu yığılışka alahide aktiflik bilen katnışıkı çakırdı. Şunaklı bu yığılışka hem meylenden ayyultuzluk kök bayraklar ve ailesindeki uruk tukkallarının resimlerini kötürgen haleti katnışışını alahide tavsiye kıldı. Alaqlaşqıcı Nimatullah Aziz oğlu. Alaqlaşış nömrə 0535-599-63-93. Yığılış orni İstanbul Safaköy Fevzi Çakmaq Meydanı, yəni Şəmbi Bazarı üstüdə. Vaxtı 2019-cu ilə 3-cü ayının 12-ci günü, Seyşəmbi saat 13-də. Hörmət bilən Şərq Türkistan Təşkilatlar Birliki.
Hürmetli televizyon görüşler, şuna kadar bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ayetki haberimizi görüşkü şahitlerine Cenab-ı Allah tapşırımız. Şuna kadar programı ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet edemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.